Қазақстан мен Еуроодақ елдері азаматтық авиация саласындағы ынтымақтастықты арттырып, жаңа рейстерді ашуға уағдаласты. Жуырда Елордаға Еуропалық комиссияның ұтқырлық және көлік жөніндегі бас дирекциясының комитет төрағасы Питер Бамби келді. Сапар аясында бірқатар іскерлік кездесу өтті. Нәтижесінде еуропалықтар елдегі авиация саласының басқару жүйесін және қатаң сақталатын қауіпсіздікті жоғары бағалады. Қазір Қазақстанда әуе қатынасының қауіпсіздік деңгейі 82%. 2025 жылға дейін оны 90%-ға жеткізу жоспарда бар. Айта кетейік, бұл ТМД елдерінің арасындағы ең жоғарғы көрсеткіш. Біз 2019 жылда ашық аспан деген режимді енгіздік, оны да қолдады. Біз қазір жаңа Европа мен рейспен ашуға сондай жетістікке келістік, жаңа шарттарды қол қоюға келістік. Ол негізі Европа жағынан үлкен бір жақсы бағалау деп санаймыз.